Сәлем достар, баршаларыңызға бүгін сіздерге 2025 жылы ИПА ашылу жолын көрсететін боламын. Менің арнама тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып қолдап кетіңіздер. ИП Елисенс KZ деген сайт арқылы ашылады. Елисенс деп Google-ға жазып аласыздар осылай. Егер де сіздер тіркелмеген болсаңыздар, зарегистрировать деп ЭЦП көмегімен сіздер тіркеліп алсаңыздар болады. Егер де сіздер тіркеліп болған болсаңыздар, YouGov арқылы кірсеңіздер болады. Енді біздер регистрациядан өту үшін алдымен электронный почтамыз керек болады. Осы жерге тіркелмеген электронный почталарыңызды жазасыздар және парольдарыңызды жазасыздар. Сіздерге парольдарыңызды оңай болу үшін сіздерге английский тілде ішінде саны да бар, аты да бар және звездочкалары бар. Парольдарыңызды ұмытпай жазсаңыздар болады осы жерге. Электронный почта, пароль и тағы да подтверждение пароля деген жерге тағы да парольдарыңызды қайталап жазасыздар. Барлығын жазып болған соң выбрать сертификат деп ЭЦП ключтарыңызбен қол қойып, осылай тіркеліп алсаңыздар болады. Ары қарай, егер де сіздер тіркеліп болсаңыздар, парольдарыңызды ұмытып қалған жағдайда қалай істейміз, оған қалай базаға кіреміз, Елисенс базасына, сол туралы айтатын боламын. Ол кезде уже сіздер жоғары жақта войти деген батырма болады. Сол батырманы басасыздар. Міне войти батырмасын басасыздар. Бұл жерде міне одноразовый код арқылы жаңағыдай логин парольдарыңызды ұмытқан жағдайда войти в помощь YouGov KZ деп тұрады, соған арқылы кіресіздер. Міне сіздер Елисенс порталына кіріп алдыңыздар, тіркеліп жазып болған соң. Егер сіздерде ИП болса, ИП деген жерге галочка қойсаңыздар болады. Ары қарай сіздерде ИП ашу обслуживание деген бөлімге барасыздар, төменге қарай. Бұл жерде сіздерде бірнеше сервис шығады. Осы жерде уведомление порядок 5 деп тұрады. Сол жердегі екінші тұрған уведомление начале действий и индивидуальные предприятия деп тұрады. Соған басасыздар. Келесіде сіздерде осылай бет шығады. Бұл бірінші страницада. Егерде жаңадан ИП ашып жатсаңыздар, біріншісін таңдайсыздар. Егерде ИП-ларыңыз бар, сіздер оған изменение жасайтын болсаңыздар, екінші дегенді таңдайсыздар. Бізде жаңадан ИП ашуды көрсететін боламын. Ол үшін біріншісін таңдайсыздар. Заказать услугу онлайн дейсіздер. Сіздерде ИП-ларыңызды қай ауданнан таңдап жатырсыздар, қандай облыстан таңдап жатырсыздар, соны таңдайсыздар. Бізде мысалға өзіміздің ИП-мызды қойып жатқан адрес бойынша облысты таңдап жатырмын жерде, және аудандарыңызды таңдайсыздар осы жерде. Облысты басқан кейде астына сіздерге қалаларын шығарып береді. Немесе аудандарын шығарып береді. Осы жерде өзіңізге сай келетін ауданыңызды таңдап аласыз. Ары қарай бұл жерде создать деген таңдайсыздар. Создать новое заявление дегенді. Ары қарай уже сіздерде бұл жерде данныйларыңызды толтыратын боласыздар. Бұл бүткіл данныйларыңыз шығып тұрады. Бірінші страницада төменге қарай түсеміз. Бұл жерде сіздер почтовый индекс дегенді толтырасыздар, адрес дегенде. Сіздер жаңаға аудан бойынша, қала бойынша, облыс бойынша жаздыңыздар, өздеріңіздің райондарыңызды таңдадыңыздар. Сол жерде мысалға өздеріңіздің қалаларыңыздың почтовый индексін осы жерге жазасыздар. Ары қарай номер телефона деген жерге өздеріңіздің телефон номерлеріңізді жазасыздар. Бұл жерде почтовый индекс и телефон номер тіркеу міндетті жазу бұл страницада. Ары қарай регистрация ИП возможно деген жерге отправить дейсіздер. Да деп шықса, сіздер ары қарай келесі страницаға кіре аласыздар. Сіздерде ИП ашылады деген сөз. Бұл жерде екінші страницада сіздер ИП-ның адресі бойын толтырасыздар. ИП-ңіздің ауданының почтовый индексін жазасыздар. Және бұл жерде облыс деген жерде
өздеріңіздің ипларыңыздың облыстарын жазасыздар. Осылай астында тұрған галочканы бассаңыздар, міне сіздерге қалаларыңызды таңдадыңыздар, ол бағана облыс, қала барлығын таңдаған соң осы жерде ауылдарыңыз шығады, немесе райондарыңыз барлығы осы жерде шығады. Таңдап аласыздар адрестеріңізді. Енді нелеріңізді жазасыздар. Бұл жерде улицаны жазасыздар. ипларыңыздың көшесінің атын жазасыздар. Осылай әрі қарай номер дома деген жерге міндетті түрде толтырасыздар. Номер телефона деген жерге міндетті түрде ол да өздеріңіздің телефон номерлеріңізді жазасыздар. Төменге қарай түскенде наименование ИП деп тұрады. Бұл жерге сіздер ипларыңыздың атауын қалай қойын деп жатырсыздар, соны жасасыздар. ИП деп жазасыздар. Алдына ИП деп үлкен әріппен әрі қарай өздеріңіздің қоясыздар аттарыңызды. Одан кейін режим таңдау бізде. Выбрать продажа режим налогообложения деп тұрады. Осы жерде өздеріңізге қажетті режим таңдап аласыздар. Упрощенный, розычный, о режимде барлығын таңдайсыздар. Бізде қазір упрощенный режимде ИП ашып жатқандықтан упрощенный таңдаймын. Әрі қарай далее деген батырманы басып келесі страницаға өтемін. Бізде бұл жердегі страница окет таңдаймыз. Окетті таңдап өздеріңіздің ипларыңыз қандай салада жұмыс жасап жатыр, сол бойынша ол жердегі океттеріңізді таңдап аласыздар. Бізде қазір онлайн жұмыс болғандықтан розручный деген таңдап аламыз. Оптом торговля деген өздеріңізге океттеріңізді таңдап аласыздар. Бұл жерде бір емес, бірнеше окет таңдап алсаңыздар болады. Қазір сіздер главный бір окет таңдап аласыздар. Астында тағы да добавить деген болады. Сол жерге бірнеше өздеріңіздің океттеріңізді таңдап алсаңыздар болады. Өздеріңізге қажетті океттерді Google-дан көріп алсаңыздар да болады. Әрі қарай далені басасыздар. Сіздерде осылай ECP ключ немесе QR сканерді есте дейді. Сіздер ECP ключтарыңызды таңдап выбрать сертификат деп ECP ключтарыңызбен подписать етесіздер. ИП ашылуға. Парольдарыңызды жазасыздар осы жерде ECP ключтарыңыздың. Загрузка болып жатыр. Менде қазір міне сіздерде ИП-ларыңыз осылай ашсаңыздар болады. Енді сіздерде ашылған ИП қай жерден көреміз, соны таңдау үшін уведомление данные дегенге кіресіздер бірінші тұрған. Бұл жерде сіздерде қазір жіберген отчеттарыңыз шығып тұрады. Сол жердегі принято в год деп тұрады. Соны басасыздар, лупаны басасыздар. Дата шығып тұрады, қай кезде ашылған уақыты да шығып тұрады. Ал алдында ашылған ипларыңызды, изменение жасалған барлық ипларыңыз бойынша даналар осы жерде сіздерде шығып тұрады. Сіздерде қазіргі ашылған ипларыңызды көру үшін жаңағы ашылған статус дегендегі принято дегенге басасыздар. Осы жерде скачать уведомление талондарыңызды немесе басқа да ИП-ның документтерін осы жерден сіздер скачать етіп алсаңыздар болады.